Тойын тойсыз өмір, аялдамасы жоқ, ұзақ жол секілттепті заманда бір ойшыл. Әлбетте, қуанышпен жақсылықты жақыныңмен бөлісіп, бір шәугім шай беріп той тойлағанға не жетсін. Дегенмен, COVID сияқты індет желкеден төніп тұрған мынадай алмағайып заманда карантин бітті деп той тойлаудың жөні қалай болар екен. Армысыз құрметті ағайын, эфирде Болмыс ток-шоуы. Алдымен осы тақырымызға тұздық болатын сюжет көріп аларық. Жиғаның тойға шашылсын деген халқымыз, бұған дейін қандай қуаныш тойы болсын, асаба мен әншіге тапқанын шашып жасады. Ат шаптырым мейрамханаларда шалқып тасып жасады. Қымбат көлік жалдап, қыруар ақшаға от шашу атып жасады. Соңғы малын сатып жасады. Тіпті банктен несие алып, қарызға батып жасады. Шыны керек айналайын ағайын, өзіміз тойды кредитке ақша алып жасағанбыз. Жалғыз ұлымына той жасамады демесін ағайын деп, кредитке ақша алып жасаған. Айсай, немене ағайындарынан ұялып тұрсың, айсай? Енді кредитке алып жасағанымыз, рас енді. Әйтеуір қазір енді кімнің не әпкеген той анан есеп дейді. Ой, бош, ой бай, той ана салғасы бұзоқ, ой бай, не дейді? Я, ұят болады деп жүріп, ысырап боладыны ұмытып, астатөк дастарханның айналасында қамсыз тойлап, мұңсыз ойнап жүрген тойшыл қазақтың күлкісін карантин сап дейді. Ажырамастай өрілген, аяқталмастай көрінген кешегі думан мен қыз-қыз қайнаған тірліктің қызуы дем арада басылды. Вип-той мен хит-тойларды ұйымдастыратын барлық орталықтар наурыздан бері нәпақасыз отыр. Мейрамхана мен тойханалар есіктеріне құлып салды. Асаба мен әнші, күйші мен биші, аспаз мен даяшылар табыссыз қалды. Тәжтажалға төтеп берер қауқары жоғын біліп, үрейі үдеп тұрса да, үміті үзілмеген ағайынның аузында енді бір ғана тілек. Қазақтың тойы бітпесін. Я, расымен де қазіргі күннің ақиқаты бұл той бизнесі тығырыққа тірелген уақыт. Дегенмен енді тойханада той болмады деп, ұлымыз үйленіп, қызымыз тұрмысқа шықпай жатқан жоқ, солай қой. Соңғы жарты жылдың ішінде Құдайға шүкір қаншама елімізде жұп құрылды. Ол карантин екен, той жасалынбады екен деп оның жағдайға қараған жоқ. Солардың бірі бүгін мінекей арамызға келіп отырған кішкентай ғана қарындасымыз Аружан. Білуімізше сіздер той тойлаған жоқсыздар. Сол үлкендердің батасын алдыңыздар дағы қол ұстасып, бір кішігірім ғана салт дәстүрді орындап, ары қарай сол қол ұстасып, мына үлкен өмірге қадам басып кеттіңдер, солай ма? Сәлеметсіздер ме? Иә, біз 90-ның аяғында уағдаластыңдар. Келісіп. Бас қосамыз. Бас қосамыз. Той жасаймыз деп жоспарларың болды, солай ғой? Иә. Сол кезде мені алып қашып келді да, сол кезде бетімді ашып. Сен көндің мен алып қашып кеткеніне? Жарайды, бола берсін деп. Сол кезде бетімді ашып, сол кезде бет ашар жасап үйленді. Иә, үйге әкеліп келін қып түсірді, иә? Басын орамал тағып, шашуын шашып. Содан? Содан кейін. Ол 90 айы болатын. Ол кезде әлі бұл індеттің басы тек мына көрші елде ғана шығып жатыр деген әңгіме болды. Бірақ оған ешқайсымыз сенген жоқпыз. Ол сол жақта басталса, сол жақтан өзі өшіп тоқтайды деп біз сендер жоспар құрдыңдар. Тойды қашан жасамақ едіңдер? Біз апрельдің 11-і той жасаймыз деп ойлағанбыз. Так, декабрьде келін болып түстіңдер, сәуірде Құдай бұйырса ай бір дүркіретіп той жасаймыз дедіңдер, содан? Иә, сосын ресторанды алдын ала төлем ақысын төлеп дайындалдыңдар, келісіп қойдыңдар. Дайындалғанбыз, келісіп қойғанбыз. Қайын сіңлім екеуміз барып той көйлегін таңдап, сөйтіп кәдімгідей дайындалғанбыз. Бірақ енді осы індет келіп, сол карантинге байланысты барлығы атылды. Өзгертуге тура келді жоспардың барлығын. Енді қарашы, Аружан, бұл әр адамның өмірінде бірақ рет болатын бір тарихи сәт қой. Жаңағы той жасап, бет ашар жасап, ақ көйлек киіп, некелеріңді қидырып, жаңағы енді
үйленген кездегі бір ақ көйлекті киіп дегендей. Соған бұлай жаңағы жоспардың бәрі бұлай не қойылған кезде, тоқтатылған кезде бұлай ішін ашып, бір ренжіп, күйеу жолдасқа ондай жағдай болған жоқ па? Жоқ, әлде келістің осының барлығымен? Әрине, ақ көйлек киіп, той жасау әр қыздың арманы деп ойлаймын. Ол өмірінде бірақ рет болатын күн. Бірақ мен еші көнбеймін, өйткені үйлену оңай болу қиын дейді. Маған ең бастысы отбасым жақсы болуы. Және отбасымның денсаулығы маңызды. Жақындарымның. Сол үшін мен еш қарсы болмадым. Ризасың ба енді? Ризамын. Әй, бәрекелді. Бір қол соғып қояйық. Еш қандай мынау тойсыз-ақ, мына қазіргі жағдайда барлық айтылған үлкендердің айтылған шартына көніп, осылай ең бастысы үй болсақ, шаңырақ ұрсақ деген осы жастарға біз шынымен алғысымызды білдіріп қойсақ, ә? Рахмет, Аружан. Бұл күндерде өтер. Енді ол жаңағы үйлену тойы болмаса, одан да жетіп артылатын қуаныш жақсылықтар көп алда. Жаңағы шілдехана деген бар, бесік той деген бар, басқасы басқа жетеді ғой. Сол күнге барған кезде барлық қуанышты көресің, әлі-ақ ол күнге жетеміз. Соңғы рет тойға қашан бардыңыз сіз? Мен осы мынау пандемия деген басталғалы бері тойға бармаппын. Демек, наурыз айынан бері той дегенді көрген жоқсыз? Көрген жоқпын. Бірақ сағынады. Осында отырғандарыңыздың қайғысы біріңізден сұрай салайыншы, соңғы рет тойға қашан бардыңыздар? Айтпайды, сіз отыр, форма киген полиция қызметкері отыр. Жақсы, мен бұны... 7 наурызда соңғы рет тойлаған шығармыз. Мінекей. Мен білетін болсам, қазір тойға рұқсат жоқ. Солай қой? 8 наурызда тойлаған жоқпыз. Тойлаған жоқпыз, ол ресми түрде. Ғали апай, тойлаған жоқпыз дегеніміз ресми түрде. Біз бәрілігіміз жақсы білеміз. Қазір мұна карантинді алып тастағаннан кейін жер-жерлерде шағын-шағын болса да той болып жатыр. Оны жасыра алмаймыз біз. Карантин ресми түрде алынып, мұна санитарлық талаптар сол күйі қалып отыр ғой. Аты өзгергенмен, заты өзгерген жоқ. Солай емес пе? Мамандарға кезегін берейін. Қазір біздегі жағдай қандай? Алынып тасталса, алынды ма? Санитарлық шарттар қалай болып жатыр? Той жасауға бола ма? Міне, осы мәселені сіздің екеуіңізден сұрасақ. Алдымен осы облысымыздағы мына эпид ахуалды өзіңіз айтып берсеңіз. Жалпы республика бойынша, оның ішінде біздің Алматы облысында эпидемиологиялық ахуал қазіргі таңда тұрақты. Сол республика және біздің аймақта да алғашқы коронавирус инфекцияның расталған жағдайы наурыз айында тіркелді. Сол уақыттан бері бүгінгі күнге 4900-ден аса жағдай тіркеліп отыр. Енді жалпы салыстырмалы түрде айтатын болсақ, бізде аурудың шыңы бұл маусым шілде айлары болды. 42 енді басталды ғой. Шілде айы мен тамыз айын салыстыра кетсек, ауру бізде 4 есеге төмендеген. Сол айларда 2200-ден аса жағдай болса, қазіргі август тамыз айында 500-ден аса ғана бізде жағдай тіркелді. Бұл жерде айта кететін жағдай бізде ауру төмендеді деп қол қусырып отыруға болмайды. Төмендегенмен бізде алдымызда барлық әлем болып, оның ішінде біздің республикада да айтып отырмыз, жіті респираторлық вирустық инфекциялардың кезеңі басталады. Сонымен сәйкес келген жағдайда әрине денсаулық жағдайлары, яғни тыныс алу жолдары мен ауыратындар, жас балалар, жаңа 60 жастан асқан жасқа асқан адамдарымыз бар, 14 жасқа шейінгі балалар бар, барлығы не, енді көптеген жерде қауіпті топтар бар ғой бізде, соларға қауіпті, сол үшін карантин бізде әлі жалғасады. Шектеу шаралары, карантиндік шаралар бізде ол тікелей осы эпидахуалға байланысты. Жаңағы бізде әрбір арасы бір апта болсын, 10 күнде бір қаулыларымыз жаңартылып отырады ғой. Сол осы біздің эпидахуалға байланысты болып отырады. Жақсы, мен бір нәрсені анықта кетейінші осы жерде. Қазір бізде карантин режимі бар ма? Жоқ, әлде алынып тасталды ма? Кім, әлеке, онда өзіңіз жауап беріңіз. Қаулы бойынша, қазіргі кезде білесіздер, біздің республикамызда да, біздің облысымызда да карантин әлі бар.
Карантин біздің қаулыда да жазылып тұр. Карантин талаптары жалғасады, бірақ бірте-бірте шектеу шаралары қолданылады, немесе жеңілдету қолданылады дейді. Әлі де осы екі апта бойы сол қаулы жүзеге асырылып отыр. Бұл жерде де жазылып кеткен карантин бар, бірақ жеңілдету шаралары қолданылады деген. Жақсы. Енді міне, енді түсінікті болды. Біз не үшін тойды айтып отырмыз? Жалпы қазір кем өзі тойшыл қауымбыз ғой. Тоқтамай сол той тойлауға, құдалық, баз тағысын тағы сондай қызықшылықтарды жасауды қолға алып жатыр қазір. Ол енді мына жерде біз заң жүзінде ресми түрде оған тыйым салынғанмен бәрібір жасап жатқандар бар. Біз соны осы хабар арқылы халыққа жеткізсек деп отырмыз. Әлде енді өз аузыңыздан естейік. Қандай-қандай мына халықтың тұрмысындағы, өміріндегі жаңағы маңызды-маңызды деген қандай нысандарға, я болмаса іс-шараларға тыйым салынған. Соның ішінде бүгінгі біз көтеріп отырған той мәселесі. Біздің жаңа қаулымызда, 27-ші қаулыда жазылған той жасауға болмайды. Яғни отбасылық, мерекелік, еске алу іс-шараларын жасауға тыйым салынады дейлінген. Мүлде болмай ма сонда? Болмайды. Бұл жерде егерде 5-ші шілдеде біздің премьер-министр Ералы Тоғжанов айтып кеткен, егерде карантин талаптары бұзылатын болып жатса, әкімшілік құқық бұзушылық болып есептеледі. Жеке тұлғаға немесе заңдық тұлғаға 425-ші баптың 1-ші тармағы бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Бұл жерде айыппұл. Егерде сіз мысалы той жасап жатсаңыз, жеке тұлға ретінде бұл 30 айыппұлдан басталады. Бұл 83 мың теңгенің көлемінде бір адамға. Айлық есеп көрсеткіші. Немесе егер де мысалы сіз қазіргі бір бізде құқық бұзушылықтар бар ғой. Жалпы айтқанда Алматы облысында қазірге 439 карантин шараларын бұзған факті бар. Оның ішінде 46-сы той болып есептеледі. Яғни бұл жерде үйде есік алдында той жасаған адамдар, немесе ресторанға келісіп той жасаған адамдар, ресторанға той жасалған кезде бұл заңды тұлғаға салынады. Яғни бұл 230 айлық есеп көрсеткіші, бұл 800 мың теңгенің көлемінде болады. Егер де бұл үлкен ресторанның ішінде болып жатса, бұл орта бизнес өкілі болып есептеледі. Бұл жерде уже 230-тан жоғары, 600 МРП-ға дейін бару мүмкін. Сондықтан, егер де осындай карантин талаптары дегеніміз бізде тойға қатысты ғана емес, маска кию, жаңа біздің кәсіпкерлеріміз адамға халықпен жұмыс жасаған кезде міндетті түрде маскасын, жаңа қолғабын киіп тұру керек. Егер де ондай жағдай болып жатса, я оған да айыппұл салынады. Бұл карантин талаптарының бұзылуы болып есептеледі. Жалпы бізде қоғамдық тамақтану орындары дейді, иә? Қоғамдық тамақтану орындары 30 орынға дейін рұқсат бар. Яғни сіз жазғы алаңда да, мысалы дәмханаларда да 30 адамға дейін столдарды қоспай отыра аласыз. Арақашықты сақтап, иә, бір-біріне қоспай отыра аласыз 30 адамға дейін. Ал егер 30 адамнан жоғары болып жатса, бұл уже карантинді бұзды деп есептеледі. Одан бөлек бізде жағажай, қалалық орталық жағажайлар жабылып тұр. Үлкен сауда үйлері демалыс күндеріне жабамыз. Мысалы бізде әр демалыс күні, сенбі жексенбі күні шектеу шараларын қолданып отырамыз. Бұл шектеу шараларының қолдануы эпидахуалымызды кішкене тұрақтандыру керек. Я ол қазір тұрақты, бірақ одан әрі біз өсу қарқынын төмендетуіміз керек деген мақсатта жалпы адам көп шоғырланатын жерлерде тыйым салынамыз. Ал енді қараңызшы, мысалға қазір өзіміз көшеге шығамыз, көреміз, иә, моншаға бара жатыр жұрт, жаңағы бассейндерге барады, шаштараздар істеп жатыр, базарлар істеп жатыр деген сияқты. Ол жерлерде шоғырланған адамдар ондай қауіп төндірмей ме? Жоқ, бұл жерде бізде бүкіл Қазақстан бойы Инфа Қазақстан деген сайт жұмыс жасайды. Яғни да сіз егер карантин талаптары кезінде өз нысаныңызды жұмыс жасатқыңыз келсе, сіз Инфа Қазақстанға өзіңізді жеке кәсіпкер ретінде
сол жерге немесе заңды тұлға ретінде тіркелесіз, сізге дайындық актісін береді. Дайындық актісінде сізді келіп алдымен бізде бүкіл облыста, республикада мониторингтік топ бар. Бұл жерде жергілікті әкімшілік өкілдері, полиция өкілдері, біздің СЭС мамандарымыз және кәсіпкерлік бөлім бар. Барлығы келіп сіздің нысаныңызды тексереді. Яғни сіз айтпақшы моншада бір адам басына 4 шаршы метр болу керек. Яғни мен мында тұрсам, менің мына жағымда 2 метр, мына жағымда 2 метр қашықтық сақталу керек. Ол егер де сіз мысалы, сіз бардыңыз ғой баняға, моншаға бардыңыз, сіз сондай талаптар сақталмаған көрдіңіз. Ең біріншіден бұл сіздің денсаулығыңыз. Әрине, түсінікті ғой. Сіз өз денсаулығыңызға өзіңіз жауаптысыз. Бүкіл адам сіз сияқты, мен сияқты ойламайды ғой. Мысалға, ол кісілерге сіздер заңмен тыйым салмағаннан кейін, демек ол болады екен, ол жаңағы ол сөздің ұяты жоқ. Моншаға барғанда да ол қашықтық сақтап жүрмейді ғой. Мысалға, айтып отырсыз, сіз тойда той жасауға болмайды. Жаңағы дәмхана, не болса тағы да сондай бір тамақтанатын жерлерде 30 адам ғана жиналуға болады. Ол жерде ара қашықтық сақтау керек деп. Бірақ қазір сіз білмейсіз ғой, әлде білесіз бе? Қазір дегенің бұрқыратып той жасап жатыр кез келген жерде. Ол дәлел ретінде экранға қараңызшы сіз қазір. Ол жағын білеміз, әрине. Міне, енді бұндайлар көп, біз барлығын оны тізіп отырмайық. Бұл жерде енді сіздердің осы талаптарыңызға, сіздердің мына жалғыз сіздер емес қой енді, жалпы ол қаулының осындай талаптарына қазір әсіресе осы той бизнесінің маңында жүрген біраз бауырларымыз өздерінің бір іштегі қыжылын өкпен азын айтып жатыр. Осы наурыз айынан бері асабалықты, той басқаруды нәсіп, кәсіп етіп жүрген бауырларымыз, кісілердің де отбасылары, бала-шағалары бар, өмірлік жаңағы қажеттіліктері бар дегендей. Соның бірі бүгін хабарымызға келіп отырған асаба бауырымыз Азамат Алпысбаев. Енді осы асабаларға қатысты бір кішкене ғана әзіл көрейікші. Сосын ол әзіл болса да өмірдің шындығы деп ойлаймын мен. Қане, экранды қосып жіберіңіздерші. Алло, Саламат Саха. Я тамадам. Негіз карантин емес кезде 100 мыңға шығамыз ғой. Қазір енді 50 мыңға басқарып беремін. Алло. Бұл тамадам екен? Я тамадам ғой. Аха. 30 мыңға басқарып беремін ғой. Алло. Біз жаңа 30 мыңға қойып қойдық. Қойыңызшы. Жарайды бас өскі, 10 мың құрып беремін ғой. Алло. Біз 10 мыңға қойып қойдық болды, рахмет. 10 мыңға? Еще вы там это так монстр вы стыд. Махал енді 5 мыңға басқарып берейін. Алло. Біз 5 мыңға тауып қойдық тамада. 5 мыңға тауып олыңыз да? Маза жоқ қандай тамада ол? Жарай дейл онды. А жоқ, не, нормально попросесеңіз, қарызға дұрып бере алам есті жұрты. Кейін бір ақша оғында бере саласын. Енді сенс, енді сенс. Мұна, жаңағы бұл, осындай Азекең сияқты бауырларымыздың әзілдеп, әжуәліп, өздерінің мына кәсібіне қатысты шығарған бір әзілдері ғой. Бірақ енді бұл жерде күліп отырып жылайтын жағдай қазір. Әрине. Мынау рас қой қазіргі айтылып отырған нәрсе. Нағыз бізге арналған ойын мен той деген бағдарламасы. Шақырғандарыңызға рахмет. Жалпы енді 14 наурызда ең соңғы тойға барыппын. Алакөл ауданында, Шаралда ең соңғы тойға бардым. Содан кейін 16-сынан бастап приказ шықты. Ешқандай той жасауға болмайды, карантин. Содан бері мен қанша 4 айдай уақыт өтті. Ешқандай рұқсат жоқ, той жасауға болмайды. Елдердің өзі бізге звондайды, қазір не болып жатыр? Рұқсат берді ма деп біздерден сұрайды. Елдер той жасайтын елдер звондайды, не болып жатыр? Рұқсат берілді ма?
қай мейрамхана істеп жатыр екен деген сияқты. Біз енді білмейміз, әлі рұқсат берілген жоқ, ешқандай жаңағы той алып жатқан жоқ біз деп арыз шағымызды айтып жатырмыз. Жалпы енді жаңа сес мамандарын айтқым келеді. Көп жерде енді ашылды ғой, мына карантин өзі ақырындап жайланып бітті деді өзі карантин. Бірақ енді карантин әлі болып жатқан енді естіп жатырмын мен. Бұл карантин біткеннен кейін жалпы моншалар ашылды. Дұрыс па? Моншалар ашылды. Карантин бітпепті, Азеке. Карантин. Карантин біз енді бітті деп жүрміз. Карантин режимі сақталды. Тек ішінде кейбір жағдайлар болса бітті деді ма? 17 тамызда бітті деді. Ақырындап моншалар ашыла бастады. Бассейндер ашыла бастады. Жаңағындай тамақ ішетін, түскі обед ішетін дәмханаларымыз ашылды. Ол жерде енді біз енді көзімізбен көріп жүрміз. Жаңа моншаларға барамыз. Моншаларды енді араға шық сақтап моншаға түсіп жатқан адамды мен өзім көрген жоқпын. Әлде бір маска киіп алып моншаға жуынып жатқан адамды көрген жоқпын. Сондықтан енді мынау кішкене барлық жерге кішкене ақырында рұқсат беріліп жатыр ғой. Жаңа дәмханаларға 30 адамға деп жатыр. Араға шық сақтап. Сол сияқты мына тойханаларға да кішкене неге рұқсат бермейді? Неге рұқсат бермейді? Араға шық сақтасын жаңағындай. Осылай 1 метр, 1,5 метрдан 30 адам, 40 адамға дейін рұқсат берілсін. Мен жаңа өзім үшін енді Талдықорған бойынша есептеп көрдім, өз Талдықорғанның айналасында 50 мейрамхана бар екен, 50 тойхана бар екен. Жаңағы үлкені бар, кіші бар, енді соны өзіңіз ойлаңыз, ол 50 тойхананың қаншама адамдар жұмыссыз отыр мысалы қазір. Жалпы асаба әнші бишілерді алмағанның өзінде, енді олар да жай құр отырмайды ғой, басқа да жұмыстары бар. Енді сол мейрамханада жұмыс жасайтын жаңағы еден жуушы бар, жаңағы даяршыңыз бар, поварыңыз бар. Қаншама адам жұмыссыз отыр. Өзі 60-тай тойхана бар екен. Енді жаңағы бұл Талдықорғанның өзінде ғана. Қасында жаңа Қарабұлақ деген бар. Ағамыз келіп отыр, Алтын Сарай. Ауылдарда бар. Сондықтан енді бір 50 адамға, 60 адамға дейін кішкене рұқсат берілсе, осы Талдықорған бойынша 150-ге жуық асаба бар екен. Талдықорғанның өзінде ғана. Енді сол қаншама асаба қазір енді жұмыссыз отыр. Ол құр асабалар ғана. Асабалар ғана. Оның ішіне келіп жаңағы түрлі-түрлі шоу ұйымдастыратын, ән айтатын, тағы да түрлі өнерлерін көрсететін топтар бар. Басқа жерде жұмыс істемейсіз бе? Басқа жерде жұмысым бар қазір енді мен өзім жеке сауда. Жарайды, енді Азамат жақсы бір қосымша жұмысы бар екен, бірақ таза осы асабалықпен айналысып жүрген. Достарым бар. Асабалардың өзі көп емес, 150 ақ дейік. Бірақ жаңағы өзіңіз айтып отырған 50-60 мейрамхана, тойхана болса, соның ішін жаңа тізіп бердіңіз ғой, қаншама оның ішінде персонал бар жұмыс істейтін. Ал жаңағы мысалға тойға келіп жүрген өнер иелері бар. Соның бірі міне Тұғыр дейтін этно-шоудың жетекшісі Бекзат Ағияр бауырымыз келіп отыр. Тобыңызда қанша адам, мысалы биші, әнші, барлығын есептегенде қанша адам? Рахмет. Жаңа бір сұрақ сұрап отырсыз ғой, соңғы рет қашан тойға бардыңыз деп. Ғали апама қарағанда мен біраз жақсымын ба деп қалдым да жағдайым. Бір апта болды. Бір аптаның алдында тойға бардым. Әрине жасыратыны жоқ. Адресін айтпай ақ қой, сіз мамандары ертең барып айтып салдыңыз. Той болып жатыр, тығылып та той жасап жатыр. Қазір қазақы салт дәстүрімен деген сияқты барлығы. Мен өзім осы кәсіби сахнада биші болып 15 жыл болды осы биыл. Ал енді Құдайға шүкір ай сайын жаңа үкіметтің арқасында әйтеу айлығымызды алып жатырмыз. Бірақ енді қосымша табыс көзі ретінде осы халықтың ұсынысымен жаңағы сұранысымен сахнада биледік. Содан керемет биші екесіңдер, біздің қызық қуанышымызды бөлісіңіздер деп содан алғаш тойымыз да басталып кетті. Шыны керек табыс көзі, ақша тапқымыз келді, жағдайымызды жасағымыз келді, бірақ оны қалай жасаймыз деген ой келді, сондықтан өзімізге де пайдалы болсын, той жасайтын халыққа да пайдалы болсын, жаңадан өсіп келе жатқан ұрпаққа да жаңағы бір пайдасын әкелсін деген мақсатпен. Қазір енді осы біздің Жетісу жерінде біз алғаш рет аштық. Бұл біздің басқа республикамызда, үлкен-үлкен қалаларымызда бар. Қазақтың батырлары кезінде жұдырығы тоқпақтай, жауырыны қақпақтай, бастары дулыға деген енді менің басымнан екеу шығатын шығар кезіндегі батырлардың найза қалқандары бар, шоқпарлары бар, сондай болған. Ал қазіргі балалар соларды білмейді. Тек қана кітаптан көретін шығар, кинолардан, тарихи кинолардан көретін шығар. Оларды қанша айтқанмен бір көргенге жетпейді.
алғаш сол 2019 жылдың наурыз айында осы өзіміздің орталық алаңда халықтың алдына шығып, басында 10 болдық, кейін 20 болдық, Құдайға шүкір қазір 30-ға жуық біздің қаламыздағы бойы 2 метр жігіттер менімен бірге жұмыс жасайды. Өз қаражатымнан жиған тергенім бар деген сияқты, одан кейін енді басқа да енді қарызданып азын-аулақ кредит алдық. Мысалы, бір костюмнің өзін жасыратыны жоқ, 250-280 мың тұрады. Оның жаңа аяғындағы саптама етігі бар, шалбары, түлкісі бар, мойындағы қасқыры бар, найза, қолқан, қылыш, оның бәрі енді ақша тұрады. Шығынсыз кіріс жоқ десеңіз, солай сайтқанда. Енді бір костюмнің өзі жығыла, жаңағы енді 300 мыңға жығылады. 30 адамға есептейміз. Енді сіз есептеңіз, біз басында 10 тіктірдік, одан 20 тіктірдік. Енді март айынан бері қарай той біраз тоқтап қалды, жағдайымыз қиын боп қалды. Енді қазір жаңа той жасалып жатыр қой. Шыны керек, мен бір апта бұрын тойға бардым. Енді жаңағы кіргізеді, арт жағынан кірдік ресторанның, қақпаны жауып тастайды, машинаңды анда қой, машинаңды мында қой дейді, жарайды, жақсы. Барасың, 30 адам емес, ол жерде 50 адамдан көп, 100-ге шақты адамдар жасалып жатыр. Ал енді ол бізге де жақсы шығар, иә? Ақшасын төлеп жатыр, бізде барып қызмет жасадық, тойдың иесі де риза мысалы. Енді бұл неге көп боп кетті? Жаңа айтып жатыр ғой, осы заң бұзушылық мысалы 46 болды дейді. А неге соны мысалы 46-ға жеткізбей 500-ден кейін тоқтатып қалмады? Неге соны 10-ға жеткізбей 40-ға, 50-ге апарды мысалы соның санын? Мүмкін сол кісілердің шамасы жетпей жатқан шығар. Екіншіден жаңағы штраф дейді мысалы. Штрафтан кейін қанша салды мысалы? 80 мың ба, 100 мың ба мысалы? Ол қызық қуанышын жасап жатқан адамға, мен ойлаймын, ол да бір түкте емес. Сол жерде тойды тоқтатып тастау керек пе еді мысалы? Мысалға, мынандай нәрсені сұрағым келіп отыр. Сен енді тойға бардың, енді көзің ашық адамсың ғой, қазір тойға тыйым салынып тұрған білесің, қорықпадың ба барып? Мен тойдың иесі звондады, енді жаңа звондап жатқан сияқты. Мен сұрадым, аға қазір қандай шектеу білесіз? Біз тойыңызға барамыз, сағат нешеде бастайсыз? Қолымызды бұрап алып кетпей ме біреу деген? Осыған мен ашық түрде келісемін. Өткенде осындай жағдай болған, мысалы жаңағы заңгерлер нелер келіп, бізге келіп, сендерге де штраф саламыз деді. Бірақ тойдың иесіне салды. Біз осыны келісіп алдық. Қазір біз барамыз сіздің шақыруыңызбен мысалы. Егер ол жерге біз өзіміз ұсыныс жасап, өзіміз барып тұрсақ, онда басқа әңгіме. Ал енді қараңызшы, рас енді бұл жерде ол қаулыны шығарған жалғыз мына жерде отырған Айгүл мен Әлия ғана емес, ол бүкіл мемлекет деңгейінде барлығы сөйтіп ақылдаса келе шығарған шешім былайша айтқанда. Оны біз барлығымыз біздің көңілімізге жақсын, жақпасын біз бағынуымыз керек, сол тыйым шарттарды сақтауымыз керек. Дегенмен бізді, сіздерді де мысалғай, әсіресе осы той бизнесінде жүрген сіздерге әлі түсініксіз болып жатыр. Міне, жаңаған айтып жатыр. Мысалға, анда барып жатыр жұрт, мында барып жатыр, тойға неге тыйым салып жатсыңдар? Біз дәрігерден білейікші, мүмкін бұл тойға жиналған адамдардың арасында жаңағы ауру жұқтыру мүмкін басқаша болатын шығар. Ауру жұқтыру қай жерде болса да бірдей. Басқа мемлекетте де бізде бірдей, біздің ортамызда да бірдей. Қазіргі біздің ішімізде отырған 8-10 шақты адамның ішінде біз қазір айта алмаймыз. Қарама қарсы отырған жігіт ауру жұқтырған ба, жұқтырған емес пе. Сол себепті әр жерде, әр орында санитарлық нормаға сай жаңағы қанша ара қашықтық сақтау керек. Соның бәрін біз өзіміз сақтасақ, әркім өз үшін өмір сүреді ғой. Мен мысалы сіз үшін өмір сүрмеймін. Мен сіз үшін еңбек атқармаймын. Мен таңертең ерте мен сіз үшін оянбаймын, мен өзім үшін оянамын. Сол үшін әркім өзін сақтау керек. Бірінші тазалықты, жаңағы қасындағы жолдасын, бала-шағасының денсаулығын қорғау үшін әркім жаңағы әрбір қаулының орындалуын сақтау керек. Біз бүгінгі хабарды ұйымдастырып отырғандағы мақсатымыз да осы ғой. Білсін, қалай да бұл мәселені бір енді ресми ұйымның өкілдерінен есту керек қой, айтпесе, шынымен қазір әй дейтін әже, қой дейтін қожа жоқ сияқты, тойды әркім әйтеуір шама шарқынша алып жасап жатқан
ол деректер бар, фактілер бар мысалға. Мінекей бүгін арамызға сол мәселені, сол тәртіпті, мына қазіргі карантин жағдайындағы қоғамымыздағы сондай талап ережелерді бұзып жатқандар бақылайтын біздің полиция қызметкері келіп отыр. Сол күстен де сұрасақ, қалай болып жатыр қазір сіздер мына қоғамдық орындардағы тәртіпті бақылап жүрсіздер ме? Мысалы, жаңа Әлия ханым айтып кетті, біз осынша уақытта осынша заң бұзушылықты анықтадық, оларға мынанша айыппұл салдық деп. Сіздердің тараптарыңыздан қандай шаралар атқарылып жатыр? Күнделікті Алматы облысы бойынша 20 ауданымыз бар. Ауданда сіз қызметкерлерімен бірлесе отырып, біздің қызметкерлер топ, мониторинг топ айып кетті, оны мониторинг топ бірлесе отырып шығып тексерістер ұйымдастырылады. Солар бойынша осындай бұзушылықтар, құқық бұзушылықтар анықтаған кезде хаттамалар толтырылып, осындай іс құжаттар жиналып, сіз қызметкерлер арғатай сот өкілдеріне жіберіп, сол жерде заңды шара қолданылады ол бойынша. Сондай жағдайлар не айтып отыр? Енді көптеген құқық бұзушылықтар анықталып отыр ғой. Енді айтып отыр ғой, біз бағана біздің әріптестеріміз айтып отыр, не айтып отыр. Енді біз бәріміз қазақпыз, қазақ енді қанымызда бар қонақжайлық, қонақ күту, енді бәрімізде сол, бірақ дегенмен де біз сақтық шараларды қалай болғанда да сақтауымыз керек. Сақтауымыз керек қой енді. Былайша енді жауапқа тартқан тойханалар, сол кәсіп иелері болды ма осы? Болды, болды енді, бірлесіп бағана айтыдыр, иә, бірлесіп, бірлесіп, күнделікті бірлесіп. Жалпы бұландай нәрсе ғой, мысалы кәдімгі бір жоспарлы түрде тексеріп отырасыздар ма, қалай білесіздер оны, қалай анықтайсыздар? Мысалға айтатын болсақ, осы алдыңғы аптада Талдықорған қаласында той жасаған 5 факті болды. Бұл жерде ресторандар. Енді ресторандардың атын айтпай ақ қояйын. Айтпай ақ қойыңыз, иә. Ұят болған жүре. Ол кісілер мені мысалы артынан кіргізген адамдарды, ішіне кірсең, сыртының барлығы деген жабық, жаңағы қоршау тұр, барлығы адам жоқ тіптен. Музыканың дауысы деген азақ шығып тұр. Қайдан білді? Қалай айтса болады? Жаңағы өзінің денсаулығын ойлаған сол жердегі бір қызметкер. Сауатты жаңа, мына жерде деген 100 адам жүр, мені үстіп жұмысқа шақыртты деп бізге хабарласты, яғни жаңа полиция бөлімшесіне вызов түседі. Вызов түскеннен кейін мониторингтік топ жиналып, сол жерге шығып, жаңағы той иелеріне де, тойхананың иесіне де айыппұл салып өткен болатын. Одан кейін де бізде міндетті түрде сенбі, жексенбі күндері мониторинг топ әр мейрамхананың, есік алының, аула-ауланың жан-жағын аралап, той бар ма, жоқ па дейтіндер бар. Жақсы, енді жаңағындай хабарлаушы дейміз ба, қалай дейміз енді? Есті кісі дейік, я болмаса жаңағы сауатты деп отырсыз ма өздеріміз? Санитарлық сауатты. Иә, санитарлық сауатты. Ол кісілер енді жанашырлықпен хабарласа ма, сіздерге жоқ әлде бір беретін сияқыларыңыз бар ма? Сияқылар бар. Бұл жерде ешқандай сияқы жоқ. Бар. 20 мың теңге берсе, қай жерде той болып отқанын айтамыз деген естідік. Бар ма ондай заңды түрде? Жоқ, ондай жоқ. Мен асқар, жоқ, бізде ондай жоқ. Біз тек сол анықталған фактілер бойынша ғана біз өзіміз шаралаймыз. Жоқ, менің айтайын деген. Міне, өйткені ел арасында осындай алып қашпа әңгіме бар. Қай жерде той болып жатқан, не болмаса жиын терім болып жатқан полиция қызметкерлеріне хабарласаң, саған сол хабарлығың үшін сияқ беріледі деген әңгіме бар. Жоқ, бұл сөзді жоққа шығарамыз. Мен сізге сұрақ қойсам бола ма өзіңізге? Неге сіздер тойханаларды ғана аңдисыздар? Басқа тексеретін жерлер жоқ па сонда? Жоқ, бұл жерде тек қана тойханалар емес, үйдер. Демалыс күні жолдасымды алып, мына Дәулет базарының қасындағы неге барамын? Ярмарка дейді ғой, коммунальный базар. Мен сол жерге барамын, продукт алуға үйімізге жаңағы. Бәріміз барамыз. Өз жерде тойда енді бір 50-60 адам шығар, өз жерде енді адам санын айта алмаймын. Сөз жерде бір жүрген сес маманын көрген жоқпын мен әлі. Жоқ, жоқ. Не істеп участковыйлардың маскаларды тағыңыздар, мына жерде антисанитарлық нелерге бағыныңыздар деп жатқан, ондай ешқандай көрген жоқпын. Салатты қазір ғана жүреді. Иә, гаишниктер машинасын дұрыс қоймаса, болды сөз жерге штраф салу, болды. Ана біз білмеймін, қазір қазақтың ойын білмеймін, қазір қазақтың ойы осы бір ғана тиісетін жаңа той
одан кейін жаңағы әншілер шегіртке, одан кейін жаңағы асабалар, білмеймін, одан артық қазір. Бұл жерде сіз өзіңіздің мамандығыңызға байланысты ғана жұмыстарды байқап тұрсыз, қателіктерді деп айтсақ. Жоқ, сіз жаңа айтып тұрсыз ғой, мен соны сұрап тұрмын. Мысалы, мен сізге жаңағы коммунальный базарды, коммунальный жәрмеңке туралы айтып кетейін. Ешқандай санитарлық талаптар біріншіден, бұл ашық базар. Яғни бұл ашық ауада тұрған базар. Тойхана ол қандай? Жабық. Ауа жоқ. Онда далаға жасай. Ал далада жасай. Бұл жерде қараңыз, сіз адам бір жерде отырған кезде, мысалы, далаға жасай, онда бір 50 адам. Далада жасап жатыр. Жоқ. Қараңыздаршы, менің сөзімді өтініш бөлмеңіздерші. Мен сөйлеп жатқан кезде өтініш сөзімді бөлмеңіздер. Мен соңына дейін айтып тастайын, содан кейін өз ойларыңызды қосарсыздар, ренжімейсіздер. Бұл жерде қалай? Тойда адам не араға шық сақталмайды, бұл жерде дезинфекциялық жұмыстар жүргізілмейді, ешкім маска тақпайды. Бұл жерде сен амандасасың, құшақтасасың, сүйісесің. Коронавирус бұл жаңағы біздің түкірігіміз арқылы деке, ауа арқылы берілетін вирус. Сен мысалы, мен коронавируспен ауырып шықтым. Мен мына жерді ұстайым, сіз келіп менен кейін ұстайсыз, сіз коронавирус жұқтырып кетуіңіз мүмкін. А мүмкін менде симптомсыз түрі шығар, иә? Бұл жерде бізде бар симптомсыз түрі деген. Бұл жерде, иә, симптомсыз түрі деген, мен вирусты жан жағымда қалдырып кетем, кейін сіз ауырып қалған кезде сіз қайда барасыз, мен қайдан ауырдым деп сұрайсыз. Бізде көп мысалы, иә, коронавирустың таралу ошақтары бар. 27-ші қаулыны жасадық, бұл жерде біз бассейнді қостық, мешітті қостық, жаңа церковьті қостық дегендей. Осы екі аптаны қараймыз. Одан кейін эпидахуал тағы да тұрақтанатын болса, тағы да басқа нысандар да ашылады. Біртінде ашылады деген. Барлығы бірте-бірте жасалатын шаралар. Жақсы, рахмет. Енді осы тойханалардың иелері де оны кәдімгідей жүргізіп келген, оған кәдімгідей салық төлейді. Оның да өзінің шығындары бар ғой, ұстап отырған жұмысшылары бар деген сияқты. Енді бұл кісілер қалай болмақ? Мысалға, сондай бір тойхананың иесі бүгін арамызға келіп отыр. Біз енді сол кісіден ой пікірін білсек, жалпы мен кейде қарап көшеде келе жатасың ғой. Бір үлкен тойханалар салынып жатады. Мен айтамын да, Құдай, қазір енді мына жағдайдан кейін өзі халық көп тойламайтында болды. Бұл кісілер кәсібін ары қарай қалай дөңгелетіп әкетеді екен. Шымкентте тойханаларды мектеп жасап жатқанын көрдім. Иә, үлкен тойхананы енді қалай ары қарай оны ақтап алады екен салған ақшасын деймін ғой. Соны бүгін мінекей тура сол сұрағыма орай бір кәсіпкер ағамыз келіп отыр, есімі Жұмахан Күзбаев. Бұл кісіні енді өздеріңіз жақсы білесіздер, қаншама жаңағы хабарлардан гір көтеріп шығатын, гір тасын. Сол кісі кәсіппен айналысады екен, анықтап келсек. Бұл кісінің де тойханасы бар. Ал енді сіз не істейсіз, қазір жағдайыңыз қалай? 90 жылдары бұдан да қиын заман болған бізде. Енді қазір ойлап тұрмын, мына қиыншылықты да біз жеңіп шығамыз деп ойлаймын өзім. Ол 90 жылдары мен жаңағы әйелім Қатира, ұлдарым Жанат, Жандос деген төртеміз шағын кәсіп ашып, жаңағы ауыл-ауылдан бидай жинап, оны үйден кішігірім наубайхана ашып, нан пісіріп, аудан орталығында жаңағы нан саттық, ұн саттық, сөйтіп азын аулақ қаражат жинап, бүгінгі күні мына халықтың сұрауы бойынша Көксу ауданының орталығынан үлкен мейрамхана салған болатынбыз. Қанша адам сияды ішіне? Ішіне сол 500 адам сияды ғой. Үлкен екен ғой. Үлкен. Содан енді мына орта беліне келген кезде жаңа құрылыстың ақшамыз таусылып қап, банкадан несие алғанбыз. Көп па сомасы? Үлкен көлемді алдық несие. Нөлі көп, қанша, алтау ма? Ой, көп, көп, өте көп. Содан жаңағы енді мына бүгінгі күні мына бір 5-6 ай болды осы мейрамханамыз қаңырап бос тұр. Соның салдарынан енді мына несиемізді төлей алмай қиналып жүрміз қазір. Бізбен бірге енді 50-60 адамымыз бар, жұмысшымыз. Оларда жұмыстары жоқ, енді оларда қиналып тұр, енді не істейміз басқа. Олар 42 мың. Ал енді ол 42 мыңды бір екі ағай алды, одан кейін алған жоқ қой. Ал енді қараңыз жүге, ол біз мысалға қазір мамандарды да шақырып отырмыз. Бұл кісілердің енді енді әрине республикалық деңгейде емес қой, дегенмен де мына ел арасында осы жаңа сіз өзіңіз де айтып отырсыз, мысалға тымаудың бір маусымы басталады, сол кезде осы да өршіп
мына жаман атта ауруда өршіп кететін болса, оңай болмайын деп тұр. Соған қарағанда, білмеймін енді, бұл алдағы қанша уақытта аяқталып бітеді. Және де біз бұрынғы қалпымызда, бұрынғы режимімізде өмір сүре аламыз ба? Оның бәрі үлкен мынандай сұрақ. Ал енді осы жағдайда сіз қалай ары қарай кәсібіңізді дөңгелетпексіз? Мүмкін жаңа кім аз екен айтып отырғандай бағытын өзгертесіз ана тойханамызды. Жоқ, мен бұл мейрамхананы 10-15 жыл бойы салғам, өз қолыммен салғам. Ол маған өте ыстық. Оның бүкіл ішіндегі оборудованиесі еді ғой, бәрін сол тойханаға арнап жасап қойғам. Енді оны мен өзгертуім маған үлкен шығын әкеледі. Сондықтан мен енді күтем, тек қана жақсылықты күтем. Бұл қиыншылықты жеңіп шығып, тек қана жақсылық болсын деп ойлаймын. Сіз айтып отырсыз, мысалға жаңа бірнеше үлкен сомаға несие алып, соған қалған жетпей тұрған жұмысын аяқтадым деп отырсыз. Енді сол несиені сіз қалай өтіп жатсыз ай сайын? Енді мына уақытша несиені тоқтатып қойды ғой. Тоқтатты ма? Карантин біткенше тоқтатты. Сол жағы кішкене көмек болып тұр бізге. Онда жақсы екен. Арнайы барып жаңағы өтініш жасадыңыз ба, тоқтатыңыз деп? Иә, иә, өтініш жасадым. Арыз жазып банкаға. Жақсы, рахмет. Енді осынша мәселені көтеріп отырмыз. Бұл енді осы уақытқа дейін жаңа айттық қой, той жасаймыз деп, жаңа 5 сағаттық той жасаймыз деп, 5 жылға кредит аламыз, иә, шығынға батамыз, ысырап қыламыз оны. Ең ақырында сол той иелері кәдімгідей бірнеше жыл сол салпақтап жүреді сол кредитін өтеу үшін. Мына той деген мәселеге реформа жасауымыз керек шығар. Ғалия апай, сіз қалай ойлайсыз? Дұрыс сұрағың. Енді шында да бұл кім ойлаған? Бұл дертті аяғастан осылай келіп бәрімізді шыны керек қой, онды өзіңізді айтып отырсыз ғой, шындықты айту керек деп. Осы індет басталғалы бері бүкіл жұрттың және мен өзімді еңсең түсіп кетеді екен кәдімгі. Бір қуанғың келсе онша қуана да алмайсың. Жаңағы күнделікті жаңағы қаншама адамдар қайтыс болып жатты, қайсып не оның жаңағы жерлеуге де бара алмайсың, шектеулі бәрі жаңағы 5-6 адам, соның бәрі мына жүрекке тиелеген. Бір өтірік өмір сүріп жүрген сияқтым кәдімгі бір күн өмірмен. Бәріміз енді Аллаға сеніп отырмыз ғой, Алла енді жаңа мына қыздар да жақсы айтып отыр, дәрігерлер отыр, мына сестің мамандары отыр. Шында да біз өзімізді өзіміз қорғауымыз керек. Өзімізді өзіміз. Мысалы жаңағы сіздер айтып отырсыздар ғой, ресторандарда жаңағы болса ғой 50-60 адам деп мына асаба жігіт айтып отыр ғой. Онда мысалы ресторандарда сен маскамен отырмайсың, тамақ ішесің бірге. Бір үстелде жаңа 11-12 адам отырады. Мен қайнапам Шымкентте тұрады. Алматыдан жаңа қызын беріп отыр. Маған ренжітті, Шымкентке сен ұзату тойға келмедің деп. Мен айттым, қайнапа, мен қорқам Шымкентке бармаймын мен деймін де. Сенде ол жерде қанша адам болады мейрамханада? 30-40 адам болады дейді. Енді Алматыға келді төсек орын алып кеп. Енді сен Шымкентке келген жоқсың. Айналайын, сен келінсің ғой. Енді мынау Алматыға келсеңші дейді. Мен айтам, бармаймын. Неге? Қорқам дейді. Қорқам, мен таксимен жүруге қорқам. Өткен таксидің қасында сен 2 метр отырмасың ғой. Кім отырғанын? Былайша айтқанда таксиде 3 адам мінсін деп айтқан, бірақ ол қарамайды қазір. Оның айтатын себебі біз өзімізді өзіміз күтпейміз. Әрине түсінемін, асабаларды да түсінемін. Мен жаңа бекер сұрақ қойған жоқпын, айттым. Сенің басқа кәсібің бар ма? Жақсы, бұл жігіттің кәсібі бар. Басқа бір адамдар бар, тек қана тоймен ғана күн көріп жүрген азаматтар бар, азаматшалар бар. Енді мүмкін басқа кәсіптің көзін іздеу керек шығар. Енді іздеу керек емес. Әрине осы індеттен тезірек құтылсақ екен деген бәріміздің арманымыз. Алла тағала енді жақсылық болса екен деп тілейміз. Қазақстанымызда әйтеуір тек жақсылық қана болсын деп тілейміз. Рахмет апай. Енді келіп отыр ғой бауырларымыздың көзі сіздерге қарап бір үмітпен келіп отыр. Қашан бересіздер? Рұқсат бересіздер? Шамамен болжауға бола ма екен? Иә, ашылса шіркінай бір. Жоқ, бұл кісілерге ешқандай кінә артпаймыз. Біз енді біздің айтатынымыз әділдік болса. Сол мекеменің өкілдері ғой, мүмкін бір хабарын білетін шығар. Алматы облысының тұрғындарына, жалпы сіздерге шыдамдылық танытуды сұраймын. Шыдамды болсақ бәрі де болады. Бұл уақытша жағдай.
бұл пандемия да, бұл эпидемия да, уақытша бізге басымызға келген жағдай. Сіздермен де бөлек бізде қиналып жүрміз. Сондықтан сіздерге өтініш, шыдамдылықпен қарайық. Өз денсаулығымызды өзіміз сақтайық. Өйткені менің денсаулығым маған керек, сіздің денсаулығыңыз сізге керек. Рахмет. Рахмет. Әдетте бір жанымыз қиналып, мұрнымыздың ұшына келген кезде ғана осы сіздер айтып отырған талап, заңдарды тыңдай бастаймыз, соған мойынсына бастаймыз, иә. Көмек сұрап сіздерге барамыз, дәрігерлерге барамыз. Ал көпірден өтіп алғаннан кейін бәрін ұмытамыз. Осындай той мәселесін көтереміз, иә. Неге той болмайды деп. Ал енді соның қандай қиыншылық болған сіз сыртқы жағдайын айттыңыз, иә. Ал енді аурухананың ішіндегі жағдайды, адамның қандай күйде болатынын дәрігерлер жақсы біледі. Енді бір сағат. Аурухананың ішіндегі болып жатқан жағдайды көруге ешкімнің басына бермесін. Тек қана бізге ғана келетін болсақ, біздің өзіміз 2,5 ай көлемінде өзіміздің отбасымызға барған жоқпыз. Тек аурухана мен қонақ үйдің арасында жүрдік. Аяғымызда резиновый етік, қандай размер келеді, сол етікті киіп жұмысқа. Шілденің ыстығында мұттық. Ол киімді, жаңағы противочумный костюм дейді ғой, ол киімді уже сен үстіңе киіп бастап жатқан кезде сен уже терлеп бастайсың. Көзіңе тер тамған кезде көзіңді сүрте алмайсың, ондай мүмкіншілік жоқ. Енді ондай кездер қайтып келмесін деп тілеймін. Бүкіл халық, әркім өзінің денсаулығы үшін, жан жағындағы халықтардың денсаулығы үшін тек жаңағы жеке бас гигиенасын сақтаса, жаңағы осыдан басталады, жеке бас гигиенасынан жаңағы аурудың таралуын тоқтату басталады. Рахмет. Ақырын жүріп бандық бас, еңбегін кетпес далаға дейді ғой. Өстіп шыдамдылық болса, бәрін жеңеміз деп ойлаймын. Рахмет. Тойға байланысты президентіміздің айтқан сөзімен хабарымызды қорытындылағым келіп отыр. Экранға назар аударайықшы. Қазір тойың тойға ұлассын деп әндетіп той тойлап жүретін уақыт емес. Бүгінгідей технологияның заманында той томалақтың әңгімесін айтып, бір-бірін асырамақтап, ас ішіп, аяқ босатуға риза кейіп те жүру әдетінен арылу керек. Еңбек ету өмір сүру салтына айналып, басты міндет саналуға тиіс. Той қуалайтын емес, ой қуалайтын кезеңмен бетпе-бет келдік. Бұл дәуір ақыл ойдың, ғылым мен білімнің, еңбектің дәуірі. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Мінекей, расымен де бізге айтылған тапсырма, бізге берілген бұйрық деп те қабылдауымыз керек. Ежелгі грек дәрігері ойшылы Гиппократ айтыпты ғой. Мынау той, даңғазашылық және адамның ештеңе істемей құр бекер жүруі ол адамды аздырады, денсаулығынан айырады депті. Сол сияқты өзіміздің ұлы ойшылымыз, ақынымыз Абайда тамағы тоқтық, көйлеуі көктік, аздырар адам баласын дейді ғой. Ойланайық, тойлайық, бірақ оймен тойлайық. Келесі эфирде жүздескенше аман болыңыздар.